Елордада жыл басынан бері қоғамдық көлік жүргізушілерінің қатысуымен 300 жол көлік оқиғасы тіркеліпті. Ал көліктің техникалық жағдайына жауапты 6 тұлғаға әкімшілік жауапкершілік жүктелген. Жүргізушілер неден ағаттық жібереді? Жолаушылар тарапынан түсетін шағым қандай? Тілшіміз Мерей Мұратханқызы тарқатады. 109 нөмірімен әлеуметтік желілерге бір тәулікте қоғамдық көлік тізгіншілеріне қатысты 20 шақты шағым түсет. Жүргізушінің дөрекілігі, міндетіне жауапсыз қарауы, жол ережесін өрескел бұзуы, қауіпсіздікті сақтамау. Жүктей берсең, шегіне жетпесін. Сың пікірлер сан түрлі. Жүргізушілер телефонға қарап отырады, жолға қарауды қойды. Телефондарын алып, камераны тура алдарына қою керек. Жылдамдықты арттырып, бір-бірімен жарысқа түсетін жүргізушілерге қарап, айтылған шағымдарды жалған деу қиын. Автобустың есігін ашып, терең тыныстап келе жатқан мына көріністі жолаушылардың бірі телефонға түсіріп алған. Осындай дәйектер жеткілікті. Бірақ жол көлік оқиғасына негіз болуы мүмкін әрбір әрекет заңмен қудаланады. Жыл басынан бері Қазақстан Республикасы әкімшілік кодексінің 617 бабы бойынша 300-ден аса жүргізуші жауапкершілікке тартылған. Арнайы куәлігінен айрылғандар да бар. Қоғамдық көлікке келетін болсақ, ол 2018 жылмен осы есеп беру кезеңін салыстырғанда азайған болатын. Ал 2017 мен 2018 салыстырған кезде оларда әжептәуір төмендеген жол көлік вақиғасы. Барлық көліктерге бақылау жасайтын бұл бейне бақылау камералары. Олар автобустың ішінде де орнатылған, және де көшедегі камера. Былай айтқанда, жалпы жол қозғалысын қадағалайтын 90% бұл бейне бақылау камералары. Биыл қоғамдық көліктің қатысуымен 5 жол көлік оқиғасы тіркелсе, оның екеуіне жүргізушілер айыпты. Бірі мерт болғаны белгілі. Бірақ алдын алу шараларының арқасында көрсеткіш төмендеп келеді. 2017 жылы 75, былтыр 50 оқиға орын алды. Айтпақшы, Астана Элертінің қара тізімінде 130-дан аса жүргізуші мен 670-ке жуық кеңесші көрсетілген. Олар қоғамдық көлікте жұмыс істеуден шектетілді. Мерей Мұратханқызы, Асхат Қарағойшы, Хабар 24.